Достар, хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Панша Санғызы. Президенттің әділетті Қазақстан бәріміз және әрқайсымыз үшін қазір және әрдайым сайлау алды бағдарламасы аясында көптеген мәселе шешімін тауып жатыр. Мәселен, агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша айтарлықтай жұмыс атқарылды. 8 миллион гектар пайдаланылмай жатқан жер мемлекетке қайтарылды. Жеңілдетілген лизинг бағдарламасы мен шаруалар 40 миллиард теңгеге мыңнан астам комбайн мен трактор сатып алды. Мал азығын жинау техникасына 20 миллиард теңге бөлінді. Сондай-ақ қазір ауыл шаруашылығы кооперациясын дамыту және тұрғындарының табысын арттыру мақсатында ауыл аманаты жобасы жүзеге асып жатыр. Биыл шағын несие беру үшін республикалық бюджеттен 100 миллиард теңге бөлінді. Бұл ауылдарда 18 мыңнан астам жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік беріп отыр. Сонымен қатар елді сумен қамтамасыз етуге қатысты проблемаларды шешетін жаңа су кодексінің жобасы әзірленді. Енді 2025 жылға дейін Жамбыл, Қызылорда, Алматы, Ақмола және Батыс Қазақстан облыстарында сыйымдылығы 1700 миллион метр куб болатын жаңа 9 су қоймасын салу жоспарланып отыр. Мұнан соң Ақтөбе, Қызылорда, Шығыс Қазақстан және Қарағанды облыстарында 11 су қоймасын салу күн тәртібінде тұр. Еліміздің бірқатар өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Қазгидромет мәліметінше оңтүстік, оңтүстік шығыс, солтүстік және батыс аймақтарда қар аралас жаңбыр жауады. Республика бойынша желдің екпіні күшейіп, секундына 30 метрге жетеді. Ал Астанада көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы 2 градусқа дейін төмендейді. Күн райының қолайсыздығына байланысты көлік қозғалысы қиындап, республикалық маңызы бар автожолдардың 8 учаскесі жабылды. Қазір Ақтөбе, Батыс Қазақстан және Атырау облыстарында көлік қозғалысы шектелді. Жолдардағы жағдай туралы Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Ләззат Стамғазиева бізбен тікелей эфирге қосылып айтып береді. Ләззат ханым, қайырлы таң. Басқа жол учаскелері жабылуы мүмкін бе? Қайырлы таң, саламатсыз ба. Я сіз дұрыс айттыңыз. Бүгін таңда 8 учаске болған. Алайда дәл қазіргі соңғы ақпаратқа сәйкес республикалық маңызы бар жолдарда 6 күре жол учаскесі жабық тұр. Бұл жабық тұрған учаскелер Атырау және Батыс Қазақстан өңірлерінде орналасқан. Батыс Қазақстан өңірінде 5 жол жабық болса, Атырау өңірінде 1 күре жол бөлігі ғана жабық тұр. Енді кеше білесіз ғой, өзіңіз айтып өттіңіз, екпінді жел, қатты жаңбыр, дауылды ескерту болды ел аумағында. 29 күре жол учаскесі жабық болды, 2900 шақырымға жуық жол. Бірақ алайда жолшы мамандар күшейтілген жұмыс режиміне көшіп, енді күндіз түні аянбай еңбек етуде республикалық маңызы бар жолдардың желісінде. Кеше түнде 2000-ға жуық 2000 кубометр құм-тұз қоспасы себілді, яғни республикалық маңызы бар жолдар өңделді. Енді қазіргі таңда екі өңірде 6 күре жол учаскесі жабық тұрғанын еске саламын. Ал кейбір өңірлерде қар жауды, аязды күндер басталатын уақытта жақын, жолаушылар қандай сақтық шараларын сақтауға тиіс, соны тағы бір еске сала кетсеңіз. Жолаушыларымыз міндетті түрде мына синоптиктер, синоптик әріптестеріміз айтып жатырған ауа райы болжамын жіті қадағалауы тиіс. Және енді осы апта циклондар біраз циклон болады, сондықтан алыс сапарға шықпаған жөн, абзал әрине. Бірақ алайда алыс сапарға шығып жатса, шығардың алдында Қазавтожол ұлттық компаниясының тәулік бойы жасайтын бірыңғай колл орталығы бар. 1400 қысқа нөмірлі, сонда хабарласып, ауа райы болжамын жолдардағы ахуалды әбден білуге болады. Ләззат ханым, сұхбатыңызға рахмет, жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Мемлекет басшысы сайлауалды бағдарламасында игерусіз және тиімсіз пайдаланылған жер телімдерін қайтару мәселесін көтерді. Содан бері әсіресе бұған дейін заңсыз жолмен өзгенің иелігіне өткен ауқымды жер учаскелері назар алынды. Себебі өңірлерді дамыту үшін жайылым шаруашылық түрлерімен айналысу мақсатындағы жер телімдерінің тапшылығы өзекті. Жергілікті әкімдіктер жанынан жер комиссиялары жұмысын бастап, осы мәселені қолға алды. Жер аманаты бағдарламасы аясында 8 миллионнан астам жер учаскесі анықталып, мемлекет меншігіне қайтарылды. Сайлаушылардың, халықтың қайта-қайта көтеріп жатқан сұрақтарының бірі болғасын, біздер жайылым туралы заңдарды қайтадан қарастырып жатырмыз. Бұның негізгі бір тетіктері
біздер қазір бір гектарға өзінің ана нормативтік нагрузкалар бар. Қазір мысалы 20% болса, біздер 50%-ға дейін көтергіміз келеді. Ол бізге жалпы 10 миллион гектарды, 10 миллионнан көп гектарды қайтадан айналымға қайтарып алып келуге келеді. Екінші, мен жаңа айтқан, мына біздер Агробанк жөнде әңгімені көтеріп жатырмыз. Бір жаңағы арнайы Агробанк ашылса, ертең ол біздің ауыл тұрғындарына көп деген жеңілдік береді деген позицияда тұрмыз. Павлодарлық прокурорлар мектеп құрылысына жер учаскесін бөлу жөніндегі шешімнің күшін жойды. Қала әкімдігі нысанды кеме жөндеу зауытының аумағында салуды жоспарлаған. Қыркүйек айында бекітілген жоба Павлодардың бас құрылыс жоспарына қайшы келген. Ал жерді кәсіпкерлердің иелігінен шығару туралы шешім жер және су заңнамасын өрескел бұзады. Құзырлы орган су қорғау аумағында мектептің салынуы балалардың өміріне қауіпті екенін мәлімдеді. Егжей-тегжейлі жоспарлау жобасы облыс орталығының бас жоспарына сәйкес келмеген. Мектеп құрылысы ерекше қорғалатын табиғи аумағында жоспарланған болатын. Мектептің су қоймасына жақын орналасу оқушылардың өміріне қауіп төндірді. Қадағалау актісі бойынша заңсыз шешімдердің күші жойылды. Қостанай облысында қайтыс болған 400-ге жуық адам әлі күнге борышкерлер тізімінде тұр. Сот орындаушылары оларға қатысты атқарушылық істі тоқтатпаған. Облыстық прокуратура тексерісі осыны анықтады. Бақилық болғандардың борышы 10 миллион теңгеге жуық. Оның ішінде әкімшілік айыппұл алимент төлемі бар. Заң бойынша егер қарыз мирасқорға ауыспаса, атқарушылық іс жабылуға тиіс. Бірақ бұл заң талабы орындала бермейді. Осы факт бойынша облыс прокуратурасы мен жеке сот орындаушыларының өңірлік палатасының атына 17 сот орындаушыны тәртіптік жауапкершілікке тарту туралы ұсыну енгізілді, және 390 атқарушылық істі тоқтату бойынша заң бұзушылықтар жою туралы ұсыныс енгізілді. Қазіргі таңда қадағалау актісі қаралуда. Ақтауда небәрі 1-2 сағаттың ішінде 10-нан астам көлік айыппұл тұрағына қойылды. Осылайша тәртіп сақшылары айыппұл төлеуден жалтарған жүргізушілермен күресті күшейтіп отыр. Қарызы барлар сергек қорғау бағдарламасы арқылы анықталды. Маңғыстау облысының полицейлері жыл басынан бері борышкерлерден 2 миллиард теңгеден астам қаражатты бюджетке қайтарды. Время, когда он проезжал и где он проезжал, место маршрута уже будет нам видно. Өңірде құқықтық тәртіп жедел профилактикалық шарасы басталды. Патрульдік полицейлердің 270-тен астам планшеті сергек камераларына қосылған. Бейне камераға түскен автокөліктердің ішінде қарызы, айыппұлдары болса, немесе кейбір жүргізушілердің сақтандыру полистерін жасамаған жағдайда камераның астынан өтсе, ол бізге программамызға карточкасын шығарып береді. Сол автокөлікке біздер бақылау жүргіземіз. Жалпы аймақта тәртіп бұзушылар көбейіп келеді. Олардың ішінде тек көлік иелері ғана емес, қоғамдық орындарда алкогольді ішімдік ішу, мас күйде жүру, тыныштықты бұзу сияқты деректер де тіркелді. Ал жолда тәртіп бұзатындардың дені қымбат көлік иелері. Рейд кезінде мені тәртіп сақшылары тоқтатты. Менде 7 айыппұл бар екенін жеткізді. Мен қарызымды бірден сол жерде төледім. Қазір айыппұл тұрағынан көлігімді алып кетуге бара жатырмын. Профилактикалық шара аясында бір күнде 11 көлік тоқтатылды. Жүргізушілердің жалпы берешегі 1 миллион теңгеден асады. 30-дан астам бізде автокөлік бар. Олардың әрбірінде 10-нан астам құқық бұзушылық бар. Олардың әрбіріне біздер СМС хабарлама жібердік. Қазір таңда облыс бойынша 2 миллиард 700 мыңнан астам айыппұл салынып, оның 2 миллиард 250 мың теңгесі өндірілген. Құқықтық тәртіп шарасы осы айдың соңында аяқталады. Жалпы маңғыстаулық тәртіп сақшылары 9 айдың қорытындысы бойынша айыппұл өндіруде республикада көш бастап тұр. Абзал Балтабаев, Тамара Степанова, Саламат Бекбаев, Ақтаудан, хабар 24. Алда көретіндеріңіз бақыт бағамайдары. Армағайын, студияда Ербол Асанбек, алдағы 5 минутта Қазақстан мен әлем экономикасындағы басты жаңалықтардан хабардар етеміз. Қазақстанда ішкі көші-қон ағыны өсті. Мысалы, 2009 жылы 2,3 миллион адам болса, 2021 жылы 2,6 миллион адамға жеткен. 357,9 мың қазақстандық Алматы қаласына, 286,1 мың отандасымыз Алматы облысына және 283,5 мың адам Астана қаласына қоныс аударған.
Ал Қызылорда және Атырау облыстарына көшу қарқыны төмен. Бұл өңірлерге тиісінше 72,9 мың және 72,5 мың адам барған. Ал көшіп кетушілердің ең астаны Маңғыстау облысында. Бұл жақтан 71,8 мың адам қоныс аударған. Керісінше тұрғындары көп көшіп кеткендер саны бойынша Алматы облысы көш басында. 307,8 мың адам. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі қаржы нарығын реттеу саласында SEG қағидаттарын енгізетін болды. Реттеу қаржы ресурстарын орнықты жобалардың пайдасына қайта бөлу үшін қаржы ұйымдарын орнықты дамуға ынталандыруға бағытталады. Бұл Қазақстанның инвестициялық тартымдылығын арттыруға оң әсер етеді және компаниялардың әлеуметтік және экологиялық жауапкершілігінің өсуіне ықпал етеді. Реттеуші ішкі тәуекелдерді басқару және қаржы ұйымдарының корпоративтік басқару жүйелеріне қойылатын талаптарды әзірлемек. Сондай қаржы институттарының ESG тәуекелдерін басқару жөндегі нұсқалықтарына қаншалықты сәйкес келетін бақылайды. Ал 2024 жылдан Қазақстанның банктері үшін климаттық тәуекелдерге стресс-тестте өңізледі. Климаттық тәуекелдерге талдау жүргізу кезінде климаттың өзгеруіне байланысты Қазақстанның экономикасы мен қаржылық тұрақтылығына ықтимал тәуекелдері бағаланады. 2023 жылдың 8 айының қорытындысы бойынша жергілікті бюджетке түскен түсімдер 8,6 триллион теңгеге жетті. Бұл былтырғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 24,5%-ға артық. Жергілікті бюджеттің барлық кірістерінің 46,7% салық түсімдері, 50,8% трансферттік түсімдер есебінен болды. Өңірлер бойынша мемлекеттік бюджеттің негізгі доноры Алматы қаласы. Биыл қаңтар-тамыз айларында мегаполистің жергілікті бюджетінің кірісі 1 триллион теңгеден асты. Екінші орында 832,6 миллиард теңге жинаған Түркістан облысы. Үшінші орында Астана қаласы 805,9 миллиард теңге жинаған. Қазақстанда банк секторының активтері 48 триллион теңгеге таяды. Қыркүйектің соңында ел нарығындағы 21-ші деңгейлі банктердің активтері 2,5%-ға немесе 1,2 триллион теңгеге өскен. Ал жыл басынан бері 7,5% немесе 3,3 триллион теңгеге артып отыр. Ликвидтілігі жоғары активтердің құны 14,2 триллион теңге немесе барлық активтердің 29,6%. Бұл банктерге тұтынушылар алдындағы міндетін толық орындауға мүмкіндік береді. Айта кетейік, еліміздегі екінші деңгейлі банктердің 10-ы ғана табысты, қалған 8-і шығынға батып отыр. Жалпы нарықтағы екінші деңгейлі банктердің активі бір жыл ішінде 14,8%-ға, 5 жылда 95,1%-ға өскен. Банктік операциялардың барлығы, бүкіл қаржы айналымындағы қаржы жүйесі тамыры ол негізгі жүріп отырған ол екінші деңгейлі банктер арқылы. Сондықтан ол жерде міндетті түрде банктік активтердің өсуі байқалынады. Одан кейін мемлекеттік бағдарламалардың қазіргі таңдағы банк секторына қаражаттың құйылуы бұл да қазіргі таңдағы үлкен көрсеткішке әсерін тигізеді. 2023 жылдың қаңтар-қазан айларында Қазақстанда ішкі сауда көлемі 47 триллион теңгеге жетті. Бұл былтырғы көрсеткіштен 20,6%-ға көп. Көтерме сауданың көлемі 32,2 триллион теңгеге жетіп, бір жыл бұрынғыдан 19,8%-ға өскен. Ал бөлшек сауда 14,8 триллион теңгені құраған, яғни 22,6% өсім бар. Көтерме сауда бойынша Астана, Алматы қалалары мен Атырау облысы көш басында. Ал бөлшек саудада Алматы мен Астанадан кейінгі үштікті Қарағанды облысы түйіндеп тұр. Бұл салаға құйылған инвестицияда 3 жыл бойы өсіп келеді. Биылғы қаңтар-қарашада көтерме және бөлшек сауда мен автокөлік және мотоцикл жөндеуге жұмсалған қаражат 364,1 миллиард теңгеге жеткен. Бұл былтырғы дәл осы кезеңдегі көрсеткіштен 45,5%-ға көп. Саладағы жалақы да өскен. 2023 жылдың 3-ші 90-ның қорытындысы бойынша орташа жалақы 317,6 мың теңгені құрап отыр. Яғни 18,8%-ға өскен. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз.
Президенттің әділетті Қазақстан бәріміз және әрғайсымыз үшін қазір және әрдайым сайлау алды бағдарламасы аясында көптеген мәселе шешім тауып жатыр. Мәселен, агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша айтарлықтай жұмыс атқарылды. 8 миллион гектар пайдаланылмай жатқан жер мемлекетке қайтарылды. Жеңілдетілген лизинг бағдарламасымен шаруалар 40 миллиард теңгеге мыңнан астам комбайн мен трактор сатып алды. Мал азығын жинау техникасына 20 миллиард теңге бөлінді. Сондай-ақ қазір ауыл шаруашылығы кооперациясын дамыту және тұрғындарының табысын арттыру мақсатында ауыл аманаты жобасы жүзеге асып жатыр. Биыл шағын несие беру үшін республикалық бюджеттен 100 миллиард теңге бөлінді. Бұл ауылдарда 18 мыңнан астам жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік беріп отыр. Сонымен қатар елді сумен қамтамасыз етуге қатысты проблемаларды шешетін жаңа су кодексінің жобасы әзірленді. Енді 2025 жылға дейін Жамбыл, Қызылорда, Алматы, Ақмола және Батыс Қазақстан облыстарында сыйымдылығы 1700 миллион метр куб болатын жаңа 9 су қоймасын салу жоспарланып отыр. Мұнан соң Ақтөбе, Қызылорда, Шығыс Қазақстан және Қарағанды облыстарында 11 су қоймасын салу күн тәртібінде тұр. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жастардың бизнес бастамаларына жеңілдетілген несие беру тапсырмасы аясында биыл 24 миллиард теңге бөлінді. Мемлекеттің бұл қолдауын солтүстік қазақстандықтар да көрді. Өңірде қандай жобалар жүзеге асты? Әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы баяндайды. Анар Хамзина жеке сауда орнын бұрыннан ашуды армандаған, бірақ мүмкіндігі болмады. Биыл мемлекеттік бағдарламаға қатысып 5 миллион теңге несие алды. Енді төсек орын жабдықтарымен киім кешектер сатады. Для молодежи это отличная возможность. Бұл жастар үшін зор мүмкіндік. Мемлекеттік бағдарламаның шарттары өте тиімді. Тек қорықпау керек. Бәрін өз қолың алып, тәуекелге барған жөн. Енді тауар түрін көбейтіп, одан әрі дамуды ойлаймын. 2,5% несие Анар секілді талай жастың жолын ашты. Мысалы, солтүстік Қазақстан облысында олардың бизнес жобаларын қолдауға 650 миллион теңге бөлінді. Қаржының басым бөлігі ауыл жастарының үлесіне тиді. 400 миллион теңгеге жуық несие ауыл шаруашылығына бөлінді. Қалғаны қызмет көрсету түрлерімен тасымалдау саласына алынды. Бұл бағдарламаға 35 жасқа дейінгі кез келген адам қатысады. Президент жолдауынан кейін жастарға жылдық өсімі небәрі 2,5% болатын шағын несиелер беріле бастады. Оның шарттары өте тиімді, дейді сарапшылар. Биыл Қазақстан бойынша 5,000-нан аса жоба қаржыландырылды. Бағдарлама өзінің тиімділігін көрсетті. Кәсіп ашуға ынталы жастарда көп, себебі несие өте төмен пайызда беріледі. Оның үстіне жеңілдіктер қарастырылған. Бұл жас кәсіпкерлердің аяққа тұрып кетуіне мүмкіндік береді. Солтүстік Қазақстан облысында 14 мыңға жуық жас кәсіпкер тіркелген. Мемлекет қолдауы олардың қатарын тағы да арттырып, жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24. Қазақстан халық партиясының өкілдері Семейдегі көмір бағасына мониторинг жүргізді. Олардың рейдке шығуына халықтың шағымы түрткі болған. Тұрғындардың айтуынша, қаладағы көмір қоймаларынан жеткізілетін қатты отын қымбаттап кеткен. Сапасында сын көтермейді. Облыс аймағында 9 көмір қоймасы бар. Оның 5-уі Семейде орналасқан. Мұндағы 1 тонна көмір бағасы 14 мың мен 16 мың теңге аралығында. Бір ай бұрын жазылу керек. Бір ай бұрын жазылғаннан кейін, осында жазылған адам уақыты келгеннен кейін келіп, осы жерден сол қанша керек көмірін алады екен. Бізге шағымданған азаматтар көп еді. Енді мына басшыларын шыға алмаймыз, таба алмаймыз, басшылармен келісіп, кездесіп, осы жұмыс жайында үлкен бір сұрақтарымыз бар еді. Жылда өңдірістік өңірлерде тіркелетін жазатайым оқиғалар көрсеткіші жақсармай тұр. Өкініштісі сол, еңбек қауіпсіздігіне жауапты жұмыс берушілердің барлығы бірдей жазаға тартылмайды. Былтыр өңдірісте жарақат алғандардың тек 70% жұмыс берушінің кінәсін дәлелдей алды. Бұл мәселе 2030 жылға дейінгі салалық тұжырымдамада ескерілген. Әріптесім Бақыт Топтаева толығырақ тарқатады. Биыл 9 айдың ішінде 145 адам өндірісте мерт болды. Ұлттық статистика бюросының келтіріп отырған бұл деректің ішіне 28 қазанда Қарағанды облысындағы шахта жарылысы есепке алынбаған. Еске сала кетейік, сол кезде 46 шахташы опат болған еді. Демек, жыл аяқталмай жатып, өндірістегі өлім-жітім саны 200-ден асуы бек мүмкін.
аймен күннің аманда адамнан айрылмас үшін, жазатайым оқиғадан жұмысшы мертік пес үшін не істемек керек? Қазір қандай шара қолға алынып жатыр? Анығын саналы сәтте айттайын. Студияда Бақтоптаева, армыстар. Жалпы оқыс оқиғалардың өндірістік өңірлерде жетір келетіні ешкімге құпия емес. Әсіресе Тау-кен байыту кешенімен құрылыс секторында өлім жіттімен жарақаттану денгей өте жоғары. Жазатайым оқиғалардың үштен бір үлесі осы екі салаға тиеді. Былтыр еліміздегі өндіріс орындарында болған оқыс оқиғадан 1465 жұмысшы зардап шекті. Жазатайым жағдайлардан 202 бақилық болды. Еңбек және халықтың әлеуметтік қорғау министрлігі 2022 жылды осындай қайғылы статистикамен түйіндеген еді. Биылғы көрсеткіш одан асып түспесе кем болмайтын сыңайлы. Бұны салыстырмалы сан деректен аңғару қиын емес. Мәселен, былтыр Қарағанды облысында бір мезетте бірнеше адамның жарақат алып, не жазым болған 9 оқиға тіркелді. Биыл 9 айдың ішінде 10 жазатайым оқиға болды. Жамбыл өңірінде былтырғы 42-ке дейін осындай 4 оқиға тіркелсе, биыл 9-ға жетті. Қызылорда облысында апат саны 4 есе өскен. Шығыс Қазақстанда көрсеткіш салыстырмалы түрде 9-дан 6-ға дейін азайды. Айта кететін жайт, еншісін алып, жеке дара облыс атанған Абай өңірінде бұған дейін еш дерек есепке алынбады. Ол тұтас Шығыс Қазақстан облысының есебіне енгізілетін. Биыл бұл аймаққа 4 оқиға телініп отыр. Екі облысты қосалсақ, онда өндірістегі оқыс оқиға саны 10-ға жетіп отыр. Демек, елдің шығысындағы ахуал оңалмаған. Жарақаттанғандар саны бойынша да тағы Қарағанды облысы көш бастап тұр. Абай облысы екінші орында. Одан кейін Шығыс Қазақстан, Павлодар және Қостанай облыстары антирейтингтің бестігіне енген. Бұл жерде тек қаңтар мен қыркүйек аралығындағы деректер есепке алынған ескере кеткен жөн. Дегенмен, былтырғы жылдың 9 айымен салыстырып көрсек те, жарақаттану мен жазым болу оқиғалары бойынша дәл сол өңірлерге жиі тіркелгенін аңғарамыз. Бұдан шығар тембіреу. Өндірістегі жазатайым жағдайдың алдын алуда еш жұмыс жүргізілмеген, не атқарылған істер тиімсіз болды. Айта кетейік, 32 жылда Қазақстанда 13 рет ұлттық аза тұту күні жарияланса, оның үшеуіне адам өмірін жалмаған өндірістегі техногендік апат себеп болған. Тұтас ұлт қара жамылатындай жағдай болмас үшін, жалпы ондай жағдай болмас үшін, бүгінде қандай шара қолға алынды деген сауалға келсек. Жыл соңына дейін қауіпсіз еңбек тұжырымдамасы қабылданады. 2030 жылға дейінгі құжатта өндірістегі еңбек қауіпсіздігін қамтудың жаңа шарттары қарастырылған. Тұжырымдаманы еңбекті қорғау жөніндегі Республикалық ғылыми зерттеу институты әзірлеп таныстырған. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне сәйкес, қазір өндірістегі жарақаттану көрсеткіші 10 мың адамға шаққанда 0,40-ты құрайды. Яғни 10 мың жұмысшының 40-ы өндірісте жазатайым оқиғаға ұшырайды деген сөз. Тұжырымдамада бұл көрсеткішті екі есе төмендету көзделіп отыр. Бұның өзі тамаша жетістік болар еді. Тұжырымдаманы әзірлеуге салалық кәсіподақтардың басын қосқан жобалау кеңсесі жұмылған. Құжат мәжілісте қабылдан бас бұрын кәсіподақтар федерациясы 15 түрлі ұсынысты жіті талдауды ұсынып отыр. Оның бірі, жұмысшы өндірісте жарақаттанып, не өліп кеткен жағдайда жұмыс берушінің кінәсін дәлелдеп жазаға тарту. Былтырғы талдау нәтижесі көрсеткендей, зардап шеккен 511 жұмысшының тек 368-і ғана жұмыс берушінің кінәсін дәлелдей алған. Анығы сол, жазадан оңай құтылатын ірі компаниялар жазатайым оқиғаны болдырмаудың жағдайын жасай бермейді. ArcelorMittal осының жарқын мысалы. Мұқият екшеленіп, сараланып, сарапталған тұжырымдама енді оң өзгеріс әкелсе деген үміт бар. Бүгінге осы, аман сау болайық. Шетел жаңалықтары Израиль Хамастың Газа секторының солтүстігінде орналасқан базасын басып алған мәлімдеді. Елдің қорғаныс министрлігі таратқан видеода қару-жарақ қоймалары, шеберхана, ені 7 метрлік туннель және зымырандарға арналған шахталар көрсетілген. Аймақтағы қақтығыс уақытша 4 күнге тоқтатылды. Шарт бойынша Израиль кепілге алған 150 палестиналықты, Хамас 50 тұтқынды босатуға тиіс. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілі Ахмет Алиман Харидің айтуынша, Газа секторында 36 аурухананың 27-сі базалық инфрақұрылымның бұзылуына байланысты жабылды. Медициналық мекемелерге шабуыл кезінде 22 дәрігер опат болған. Біздің ұйым медициналық мекемелерге 178 рет шабуыл жасалғанын растайды. Соның салдарынан 553 адам опат болып, 696 тұрғын ауыр жарақат алды.
Канада мен Ақыш шекарасындағы көлік апаты ланкестік әрекет болуы мүмкін. Жергілікті полиция оқиғаға қатысты осындай болжам айтып отыр. Яғни көліктің ішіне жарылғыш зат қойылған деген күдік бар. Екі ел шекарасында орналасқан Ниагара сарқырамасындағы көпірдегі оқиғадан екі адам көз жұмды. Осыған байланысты көпір уақытша жабылды. Халықаралық Буффало әуежайында қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Ары-бері өткен жолаушылардың барлығы қатаң тексерістен өтіп жатыр. Испанияның Каталония аймағында төтенше жағдай қалыптасты. Құрғақшылықтан аймақтағы су қоймалары 18%-ға ғана толған. Ахуалға байланысты тіршілік нәрін пайдалануға шектеу енгізілді. Әр адамға күніне 210 литр ғана су қолдануға рұқсат етілді. Көлік жуу мен бау-бақшаларды суаруға тыйым салынды. Мамандардың айтуынша аймақта мұндай қатты қуаңшылық соңғы рет өткен ғасырдың 20-шы жылдары тіркелген екен. Жаһандық жылыну салдарынан Гималай мұздықтары өте жылдам еріп жатыр. Тау етегінде орналасқан елді мекен тұрғындарына төнген қауіп көп. Толырақ тілші материалында. Пәкістанның Хунза аңғарындағы мұздықты Тарик Жамиль есімді тұрғын суретке түсіріп жүр. Ол бірнеше жерге камера орнатып қойған. Сол арқылы мұздың еру жылдамдығын бақылайды. Кейін бұл деректерді зерттеп талдайды. Қаракурам тауының етегіндегі Хасанабад елді мекенінде тұратын 200 отбасын су тасқынынан қорғау негізгі міндетім деп санайды ол. Ерген мұздықтан Хасанабад кейінгі 5 жылда қатты зардап шекті. Жаңадан көл пайда болып, ол арагадық ернеуінен асып кетеді. Соның бәрін бақылап отыру керек. Бұл жұмыс біздің қауымдастыққа жүктелген. Елді мекендерді мұздықтардан төнген қауіптен қорғайтын Біріккен ұлттар ұйымының арнайы жобасы бар. Хасанабадта сол жобаға енген. Су тасыған жағдайда Пәкістанның солтүстігіндегі Гиндукуш, Каракорам және Гималай таулары етегіндегі елді мекендерді түгел шайып кетуі әбден мүмкін. 11 жастағы ұлым су тасқыннан опат болды. Ауа райы бұзылса, мен ауылдастарымның балалары да дәл осындай жағдайға тап болама деп қатталаңдаймын. Халықаралық тауларды кешенді дамыту орталығының мәліметтері бойынша 21-ші ғасырдың соңына қарай жаһандық жылыну салдарынан Гималай мұздықтарының 75% еріп кетуі ықтимал. Алдағы жазда мұздықтар орнынан жылжыса, тау етегін паналаған ауылдарды су шайып кетуі мүмкін. Біз мұның алдын алу үшін зерттеу жасап жатырмыз. Пәкістан әлемдегі су тасқыны қаупы жоғары елдің қатарына енген. Шамамен 800 мыңға жуық адам мұздықтардан 15 шақырым қашықтықтағы елді мекендерде тұрады. Қазан айында іргелес Үндістанда Гималай мұздықтары шегініп, соның салдарынан су тасыды. Бұл төтенше жағдай 179 адамның өмірін қиып кетті. Мұндай оқиға Каракорамда да қайталануы әбден мүмкін. Сондықтан жергілікті тұрғындар қазірден көмек сұрап дабыл қағып отыр. Сымбат Қалымжанқызы, хабар 24. Ғалымдар алып мұздықтарды бақылауға арналған жасанды интеллект жүйесін жасап шығарды. Зерттеу жұмысына Еуропалық ғарыш агенттігінің спутниктік суреттері пайдаланылған. Ең қызығы, жасанды интеллект алгоритмі мұздықтардың жағдайын бірден бағалай алды. Бұл әдіс арқылы мұздың пішіні мен өлшемі туралы нақты толық ақпарат алуға болады. Сондай-ақ ондағы өзгерістер автоматты түрде жаңартылып отырады, дейді жоба жетекшілері. Қазақстанда анимация саласына бет бұрған жастардың саны артып келеді. Бүгінде елімізде 40-тан астам студия бар. Анимация креативті индустрияның ажырамас бөлігі саналады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев былтыр өзінің сайлау алды бағдарламасында креативті индустрияны қолдайтынын айтқан. Биылғы жолдауында да бұл мәселеге ерекше назар аударды. Облыстарда креативті индустрия орталықтарын ашып, шығармашыл адамдардың өнімін коммерцияландыруға көмек көрсетілуі керек деді. Сондай-ақ креативті индустрия субъектілеріне қолдау жасауға арналған шаралардың жеке топтамасын әзірлеуді тапсырды. Қазақ аниматорларының тыныс-тіршілігі туралы тілші материалында. Бұл «Алтын адам» анимациялық фильмі. Жоба мультипликатор өнерінің қара шаңырағы Қазақ фильм киностудиясында жасалып жатыр. Наурыз айында көрерменге жол тартады. Биыл Қазақ анимациясына 56 жыл. Бүгінде Қазақ мультфильмінің атасы атанған Әмен Қайдардың жолын қусам дейтін жастар аз емес. Қазір елімізде 40-тан астам анимациялық студия бар. Солардың бірін Дилшат Рахматуллин басқарады. Тапсырыстың 90% мемлекеттен түседі. Қоржынында «Алпамыс», «Ер тарғын», «Қобыланды», «Ақылды тентектер» сияқты ондаған мультфильм бар. Соңғы жасағаны «Бесік жыры» туындысы қазірдің өзінде талай байқаудың жүлдегері атанды. Бұл фильміміз өте үлкен жүлделерді алды. Бүкіл әлемді айналып шықты десек болады. Ең басты жүлдеміз Испаниядан келді. Содан кейін Лондондан, Турциядан,
Қытайдан и соңғы жылде Қырғызстандан келді. Құдай қаласа осы жылдың соңына біз көрсетілімге береміз. Ал Мейіржан Сандыбай жетекшілік ететін орталық қазір негізінен шетелмен жұмыс істейді. Америкадан келіп түскен Броинның көркемдік шешімін кейіпкерлерін қоршаған ортасына жасап жатыр. Олардың бұған дейін түсірген сәби мультфильмі, ит қысқаметражды фильмі көпшіліктің көзайымына айналған. Ал былтыр шыққан Шырақ фильмі 80-ге жуық кинофестивальдің тізіміне енген. Ол Ұлыбританияда өткен байқауда ең үздік анимациялық фильм номинациясын жеңіп алған. Мейіржанның пікірінше, ел боламын десек, ең алдымен YouTube пен телеарнадағы контентті түзеу керек. Біздің анимациялық фильмдеріміздің басым көпшілігі отбасы құндылықтарына арналған. Отбасы құндылықтарын сақтау, отбасы институтын сақтап қалу мақсатында жұмыс жасайды. Шырақ фильмінде мына қазіргі таңдағы отбасы жылуының жоғалуына себеп болып жатқан жұмыс бастылық, әлеуметтік желі, мынау жаңағы электронды гаджеттерге деген тәуелділік соған қарсы сол мәселенің түйінін шешуге тырысып, өзіндік бір көз қарасын осы Шырақ анимациялық фильм арқылы ұсынды. Қазақ анимация тарихында 200-ден астам фильм жасалғаны былтыр Қазақ фильм киностудиясында Қазақ анимация шығармашылық бірлестігі құрылды. Мамандар осы саланы ілгерілету үшін анимация бөлек отау болса дейді. Биылғы жылы біз түркі тілдес елдерге ортақ аңыз ертегілер негізінде 10 анимациялық жоба жасап жатырмыз. Осы жақында 28-нен 3 декабр аралығында Әзербайжанның Баку қаласында халықаралық түркі тілдес елдердің форумы өтеді. Сол жерде түркі тілдес елдердің ертегілер негізінде бір 14 жоба жасасақ деген жақсы ұсыныстар болып жатыр. Аниматорлар мультфильмдерді кем дегенде 100 сериядан шығарсақ деген ұсыныс айтты. Сонда ол балалардың жүрегінде орын алып, брендке айналады. Міне сол кезде кейіпкерлердің ойыншықтары мен суреттері басылған киім-кешектерін сатып, өнеркәсіпті де дамытуға болады деп есептейді. Қырлығаш Қайыпбекова, Сұлтан Бейсекенов, Эдуард Кон, хабар 24, Алматыдан. Корио Ильбо республикалық газетіне 100 жыл осыған орай Алматыда республика сарайында басылымның мерейтойы өтті. Іс-шараға еліміздегі Корея республикасының төтенше және өкілетті елшісі Чо Хэ Их мырза қатысты. Айта кетейік, газеттің алғашқы нөмірі 1923 жылы 1 наурызда жарық көрген. Ол кезде басылым қиыр шығыста тұратын корейлерге арнап шығарылған болатын. 1937 жылы олардың депортациялануына байланысты редакцияның бір бөлігі Қызылордаға келіп орналасты. Сол қиын қыстау кезеңде де басылым жұмысын тоқтатқан емес. Корея Ильбоа қазақ тілінде Корей күнделігі деген мағына береді. Қазір газет Алматы қаласынан шығады. Корей, қазақ және орыс тілінде жарық көреді. Тиражы мыңдана. Басылым өз елімізбен қоса шет жерлерге де тарайды. Салтанатты жиында газет тарихына арналған кітапта таныстырылды. Мұндай газеттер бірді екілі ғана шығар. Бір ғасырлық тарихы бар басылым. Корейлер депортацияға ұшырып, жер аударылғанда олар киім-кешек, азық-түлік емес осы газеттің шрифтін Қазақстанға әкелген екен. Сол кезде корейлердің бірден-бір байланыс құралы осы газет болды, тіпті символына айналды. Сондықтан біз оны аса құрметтейміз, мақтан тұтамыз. Осы атқа ақпараттар легі осындай, жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан да көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.